Павлодар облысында аналар күні қарсанда анаға тағзым форумы ұйымдастырылды. Оған өңіріміздің түкпір-түкпірінен аналар кеңесінің мүшелері, еріктілер қатысты. Шараға қатысып келген тілшіміз жалғастырсын. Мемлекет басшысының тапсырмасымен елімізде алғаш рет аналарға алғыс айту күні тойланады. Аталған мереке биыл 12 мамырға түсті. Осыған орай жастар бастамаларын дамыту орталығында облыстық форум өтті. Аналар күнін мерекелеу аналардың мәртебесін нығайтуға, ана болудың маңыздылығын және қазіргі қазақстандық қоғамдағы аналардың рөлін арттыруға, қазақ халқының тарихындағы аналардың рөлін танымал етуге ықпал етеді. Сондықтан біз баршамыз осы аналар күнін маңызын, ерекшелігін жақсы түсінеміз. Қазақстан Республикасының президенті Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев, дана халқымыз қашанда анасын ардақтап, аруларын сыйлай білген, бұл ежелден қанымызға сіңген асыл қасиет деп атап өткен. 8 наурыз халықаралық әйелдер күні бір бөлек мейрам. Ал мамырдың 2-ші жексенбісінде атап өтілетін аналарға алғыс айту күні енді басқа деңгеймен дәрежеге жетеді деп сенеміз. Себебі барлық жақсылық пен бақыттың бастауы анадан басталады. Қазақстан халқы ассамблеясының аналар кеңесі қоғамдағы бірлік пен келісімді нығайтуға бағытталған өскелең ұрпақты тәрбиелеуде ұлттық құндылықтарымызды жаңғыртудың мектебіне айналып, еліміздің отбасылық, демографиялық саясатты қолдау, жасөспірімдер арасында құқық бұзушылықтардың алдын алу барысында жұмыс атқаруда. Отбасылық жағдайдағы еңбектегі білім, қорғаудағы даулар және жанжалдарды бейбіт жолмен шешу құралы ретінде танылған аналар кеңесі медиация саласында да өзін көрсете білді. Осы ретте ел анасы Бақытжамал Шаханқызы алдымен су тасқыны кезінде бірлесе жұмыс жасаған еріктілерге ерекше алғысын білдірді. Жастарға сенім артып, арнайы марапатын да ұсынды. Ал Зара Қабдешқызының құрметіне берілетін дара жол төсбелгісін ұлттық еріктілер желісінің төрайымы Вера Кимға берді. Расымен біз өз әйелдерімізбен, аналарымызбен мақтана аламыз. Себебі олар түрлі салада жетістікке жетіп, қуантып отыр. Бүгін өте керемет шара, ұйымдастырушыларға алғыс айтамын. Қай замандарда болсын, ана мен әйелдің рөлі қоғамда маңызды. Одан бөлек форум барысында ана мен балаға қол ұшын беретін дағдарыс орталықтары мен қорлар сөз алды. Расскажу о работе нашего фонда, чем он помогает. Мен қордың жұмысы жайлы айтамын. Ана үйі қоғамдық қоры 10 жыл жұмыс жасайды. Осы уақыт ішінде біз 7000 баланың балалар үйіне түспей, анасымен қалуына көмектестік. Еліміз бойынша барлық облыстарда ана үйі бар. Біз аналар мен балаларға әлеуметтік, заңды, психологиялық түрде көмек береміз. Қазір Павлодардағы орталықта 9 ана мен 12 бала бар. Одан бөлек форум аясында ана мен балаларға көрсетілетін әлеуметтік көмек, жәрдемақылар туралы да айтылды. Естеріңізге салайық, 12 мамыр елімізде алғаш рет анаға алғыс айту күні атап өтіледі. Самал Қалиқыз, Евгений Олейник, Ертіс Ақпарат.